Енді қара. Бұл жердегі әңгіме. Түрік бізге идеологиялық тұрғыдан, бауырлық тұрғыдан, тілдік тұрғыдан, діндік тұрғыдан, нанымдық тұрғыдан, мейлі Қазақстанға тәуелсіздіктен кейін жаңағындай сериалдарын тықпалауыменен, біздің бәленбай студентімізді өзіне шақырып оқытуыменен, мынау қаңтардан кейін қашып кеткен уақабистерді бауырына басуыменен, анау делдал саудагерлерді Түркияға шақырып, соларға жұмыс орайын беріп, сонымен Қазақстанға түрік тауарын тықпалауыменен, Қазақстанның бүкіл ірі қалаларында түріктің асхана бизнесін ашуыменен, анау ұсақ өнеркәсіп, ұсақ тауар өндіретін кәсіпкерлерінің келуімен түріктер таныс. Біздің ұғымызда түрік жеке кәсіпкер, біздің ұғымызда түрік кәдімгі жоқтан жонып ақша жасайтын кәдімгі саудагер халық, бауыр халық. Қазақты көрсе кардаш деп құшағын жаятын халық. Енді бұл жерде біз түрікті солай неше түрлі тұрғысынан жақсы көреміз, Қазақ жерінде ең алғашқы лицейлерді кім құрды? Анау Сәбеттің қаудыраған, әбден параға батқан оқу жүйесін тасталқан қылып, қатаң еуропалық бағыттағы білім беретін лицейді кім құрды? Түріктер құрды, қазақ-түрік лицейі. Себебі Сәбет кезінде бала бақшадан тартып пара бересің. Балаңды пара бересің. Ана Туканың өткенде бір күлдіргісін көрдім. Баланы ата-анадан тартып, мектеп, университет, ең соңында жұмыс, бүкіл бәрі пара ғой Қазақта. Сәбет солай болды. Тука күлдіргі, жаңа өзі гаишник екен, үйіне келеді. Бүгін оңбағамына қаншама шоферді тоқтаттым, біреу ақша бермейді, бәрінің құжаты төлік, жол білмейді, бәрі атаңа нәлет, мә деп, бір беріп кетпейді деп Тука ренжіп келеді. Туканың өз аты кім еді, соны ұмытып қаламын. Туканың қазақша аты не? Тука деген атын еске тұрады. Ой, кім еді, құдай ол. Тука деп. Сол үйіне келсе, баласы ұйықтап жатады, теуіп боятады. Ой, жатырсың ғой дейді. Қане, жаңағы, зачеткін қане көрем дейді. Баласы жылап шешесіне барады. Әкем өстіп ұрсып жатыр дейді. Соны шешесі айтады, зачеткінің ортасына 1000 теңге салып әкеңе бер дейді. Әкесі ұрсып жатады, зачеткісін көріп, 1000 теңгені көріп, ал қуам күді, жақсы міне, жон біледі міне деп, баласына күліп кетеді. Сонда міне, Нұржан екен ғой, Нұржан. Фамилиясы қалай Нұржанның өзі, Туканың. Сонда біздің қазақ қоғамы тура сол күлдіргі шындық қой. Бала әкесіне пара беретін қоғам ғой біздің қазақ қоғамы. Біздің қоғам міне бала өзінің туған әкесіне пара береді. Туған әкесі өзінің туған баласынан пара алатын қоғам. Ол жасырмаймыз, өзі сондай. Өз қазақтар өзі туғанда өзі параға бейім халықпыз ба, білмейміз. Бала туса көрімдік береміз. Көрімдік, көргенім үшін көрімдік талап қыламыз енді. Мен ойлаймын, солда пара мекен деп. Бір жерге барсақ айту, сыйлығымызды көтеріп барамыз. Ол да пара мекен деп ойлап қаламыз. Молдаларда Құран оқышы десең ақша дәметеді. Жаназа шығар десең ақша дәметеді. Олар да пара сұрайды. Сонда өзі білмей қаласың өзі. Қазақ өзі табиғатымыз тума пара қорма. Құдалық, қалың мал сұрайды. Пара ғой ол да. Қалың мал сұрайды. Қызына қалың мал сұрайды. Ол енді бітті. Ол қыз ертең іше ма, жей ма, жемей ма, ол қайыр тілеп кете ма жоқ. Жігіт кредит алып той жасайды. Бәленбай миллион кредит алып той жасағаннан кейін 2 күннен кейін қатыны қашып кетеді. Міне Қазақстан қоғамының шынайы несі де бәрі пара да. Біз бүкіл дәстүріміз пара. Молдада пара, нәзірде пара, жетісі де, үштігі де, 40-да, жылыда пара. Бала туғанда докторға пара беріп туғыстамыз. Балабақшаға пара береміз. Ең соңында пара беріп оқытып, университетке дейін пара беріп оқытып, пара беріп жұмысқа тұрғызып, ең соңында өлгенде жерді пара беріп, жер алып көрлік жерді. Содан пара беріп молдаға оқытамыз ғой. Молдада айтады, ана жақта періштелер көп сұрайды, қазір ставкасы көтеріліп кетті. 1 Құран қатым, әй, о жақ қабылдамайды ау, 2 Құран қатым, 10 Құран қатым, 20 Құран қатым деп. Өліп қалған қазақтың сыртынан да пара беріп жатамыз ғой. Енді жаңағы ақтардың Түркияға, яғни еуропалықтардың Түркияға саясатын жінтіктеп отырып түсіндірейік.
Bu жерде bir әңгіме бар. Грек. Грек еуропалықтар үшін кім? Түрік кім? Грек еуропалықтар үшін алғанда олардың бүкіл мәдениетінің қайнар көзі, тарихи тамыры. Себебі Еуропада тарих жоқ. Еуропада бәленбай мыңжылдық тарих жоқ. Англо-саксондар болыпты, сол тайпа көшіп кепті. Англолар мен саксондар бірігіпті. Әсілі ол жердегі мынандай халық екен. Сосын Рим империясы кезінде тілдік құрылымдар өзгеріп, сосын англо-саксон тілінен инглиш тілі пайда болыпты деген жазады. Дәлел бар ма? Жылы бар ма? Бәлен жылы бар ма? Қытайдың, Араптың, Иранның тарихы сияқты, Осман түркінің тарихы сияқты бәлен жылы, бәлен жоқ па? Аңыз. Неге? Еуропа Азияда өркениет болып, Азияда империялар құрылып, Азияның халқы темірді қорытып, алтынды қорытып, қола мысты қорытып, үлкен ғимараттар салып, тіпті су тоспаларын салып, тоғандарды қазып, арықтарды қазып, егісті өркендетіп, қағазды тапқырлап, оқ дәрісін жасап жатқанда Еуропаң орманның ішінде жабайы жүрген қауым болды. Енді бұл Еуропа өзін қазір дүниедегі үстем халықтар бұлар. Оларды үстем халық. Олар тіпті мына орысты менсінбейді. Неге? Еуропалық ақ нәсілді халықтардың ішінде Шыңғысханның құлы болған халық осы орыстар. Сосын олар орыстың жауыздығын не дейді? Шыңғысханның құлы болып, содан біраз бұзылған деп, өздерін Еуропадан алыстатады орысты. Анығында бірінші дүниежүзілік соғысты кім қозғады? Еуропа. Оны Мұхаммед Әли айтты. Мұхаммед Әлиден журналистер сұрақ қояды. Мұсылмандар жарып жіберетін, қырып жіберетін, жойып жіберетін, сіз оған қалай қарайсыз дегенде Мұхаммед Әли айтады. Оның бәрі пропаганда дейді. Сен қара дейді. Бірінші дүниежүзілік соғыс қанша миллион адам өлді? Бәленбай 100 миллион. Соғысты кім бастады? Мұсылман ба дейді. Журналистің үні өшеді. Екінші дүниежүзілік соғыс 1 миллиард адам өлді. Соғысты кім бастады? Мұсылман ба дейді. Журналистің үні өшеді. Мұхаммед Әли сөйтіп әлемдік ірі медиада мұсылмандарды, батыстағы әдейі мұсылмандардың образын сүйкімсіз көрсететін барысты аяқтатады. Мәлім тұрғыда, мәлім деңгейде. Абсолютті емес. Неге? Медианың барлығы сол батыстың ғой. Енді сол батыс, тарихы тым арда емес батыс, өзінің терең тарихымен шығыстық, үнділік, қытайлық, араптық, ирандық, түркілік, ежелгі ескі тарихпен теңдесе алмайтын батыс, өзінің ескі тарихын айтқанда гректі алға тартады. Гректі алға тартады. Сөйтіп гректі алға тартып, анау күннің құдайы бар, оттың құдайы бар, судың құдайы бар, желдің құдайы бар, ағаштың құдайы бар деп отырып алып қиялданған ескі гректің қиялпаздарын үлкен ойшыл, ғалым, философ деген мәртебе береді. Анығында сол күннің құдайы бар, судың құдайы бар, желдің құдайы бар деген сол біздің мөденің қасында кім? Біздің Майқы бидің қасында кім? Біздің Атилланың қасында кім? Ешкім емес. Енді соны сомдау керек, образдау керек. Оның ана адасқандығы бір тиын, ол күннің құдайы, оттың құдайы, судың құдайы деген құдай жоқ. Құдай біреу ақ ол. Күнді біреу жаратып, мен күнді жараттым, енді сен суды жарат деп соның қалың құдай бірге отырып, жаңа шай ішіп отырып, жер шарын жаратқан жоқ. Жаратушы біреу. Егер жаратушы бірнешеу болса, қойдың 5 көзі, сиырдың 6 сирағы, жаңағы адамның 2 басы, 3 басы, ана құдай жаратқан адам 5 басы бар адам, мына құдай жаратқан адамның 6 қолы бар адам болмас па еді? Неге бәрі бір формула? Бәрінде бір жүрек, бәрінде артерия вена, бәрінде бір формула, бәрінде бір асқазан ішек жүйесі, бәрінде оттегімен тыныс алады. Неге ана құдай азотпен